Рузби Хани сияқты ортағасыр тарихшының еңбегінде мына өзбек Шибан ханның жаңа қазақ даласындағы келген ілімдерінде қазақ ортасына әсіре діншілдікті дәріптегісі келген жаңағы тұстар болғандығын байқаймыз. Бұл сол уақыттың өзінде қазақ халқы ондай соқыр әсіре діншілдіктен сақтану керек екендігін білген. Міне, қазақ халқының ең басты ұстанымы көз ашық болу, білімді болу, надан болмау, бір соқыр діннің іліміне түсіп кетпеу. Мысалы, Абылай заманына барып қайтын болсақ, оның ақыл кеңесшісі болған Бұхар жырау сынды үлкен көмеке әулие деген атаққа жеткен тұлғаның тілек толғауында залымның тіліне еріп азбасқа деген тілек бар. Яғни бір залымның тіліне еріп, яғни адасып, соның жаңағы соқыр діни көзқарастарына немесе жаңағы теріс ілімдеріне ілігіп кетуден бізді Құдай сақтасын деген мінәжат бар. Қарап отыратын болса, қазақ халқының дінге деген көзқарасы әр ғасырларда өте сыни көзқарас болған. Әсіре діншілдік жолға түсіп кеткен азаматтарға мен тек қана өкініш білдіремін. Бұндай жол бұл азаматтарға өз басына жақсылық әкелмейтіні анық. Егер дін жолын таңдаса, дін жолын саясатсыз ұстану керек. Саясатсыз. Өйткені дін жолы бұл рухани жол. Рухани жол саясатты талап етпейді.